экономиканың жеделдетілген технологиялық жаңғыртылуы бизнес ортаны түбегейлі жақсарту макроэкономикалық тұрақтылық адами капитал сапасын жақсарту елбасы жолдауындағы кешенді міндеттер ақтөбе облысында сәтті жүзеге асуда алтайда айда өңірде 10 мекеме қайта жаңғыртудан өтіп 6 миллиард теңге жұмсалған облыс әкімінің орынбасары қайрат бекеновтың айтуынша алдағы бес жылда жалпығыны 400 миллиард теңгеге өңір кәсіпорындары қайта жаңғыртылады оның қатарында өң өндіру кәсіпорындарымен химия машина құрастыру саласындағы мекемелерде бар жыл соңына дейін өндіріс көлемі артып технологиялар жаңартылған болады модернизациялау ісі бәсекелестікті нығайтып әлемдік нарыққа шығудың жолы ақтөбе облысындағы өндіруші кәсіпорындар қазір әлемнің елу еліне тауар жеткізіп отыр қайрат бекеновтың айтуынша экспорт көлемін 3,12 бүтін долларына ұлғайту жоспарда бар иникатр что мы должны екі мың жиырма бірінші жылға дейінгі индикаторларға қарайтын болсақ біздің мақсат өндіру мен өңдеу көлемі жеті пайызға ал еңбек өнімділігін жиырма пайыздан отыз пайызға дейін арттыруымыз қажет өндірістегі жарақат алуды және қоршаған ортаны жақсартуды біз қырық пайызға дейін жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз алдағы маңызды міндеттердің бірі кәсіпорындарды модернизациялау арқылы өндіріс көлемін жүз төрт пайызға көбейту